Мамыр айынан бастап, мүгедектікті тағайындау электронды түрде жүзеге асырылады. Бұл туралы өңірімізге арнай келген Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Светлана Жақыпова мәлімдеді. Қанатқақты жобаны алғашқылардың бірі болып, нөмірі үшінші қалалық емхана сынақтан өткізеді. Нөмірі үшінші қалалық емхана медициналық қызметпен 46 мыңдай адамды қамтып отыр. Дәл осы азаматтар саладағы жаңашылдықтың жемісін алғашқылардың бірі болып сезінуде. Қазір мұнда 58 құжат түрі электронды қызметке ауысқан. Ал бір айдан кейін науқастардың мүгедектік санаты электронды түрде тағайындалады. Бұл алдымен науқастар үшін өте тиімді. Өйткені бұрынғыдай мүгедектігін растау үшін есік тоздырып жүрмейді. Екіншіден, бұл жемқорлықтың алдын алу үшін жасалып отырған шара. Яғни дәрігерлер науқастың денсаулығын тек оның медициналық көрсеткіштеріне сүйеніп қана бағалай алады. Қазір облыста 23 мыңға тарта мүгедек тіркеуде тұр. Деректерге сүйенсек, олардың басым бөлігі жүрек қан тамыры ауруларына шалдыққан. Сондықтан жаңа жүйені жергілікті мамандар сырқаттың осы түрі бойынша сынап көрмек. Жаңағы медициналық мекемелердің информациялық жүйесінен мәліметтер Еңбек және әлеуметтік басқарманың информациялық жүйесімен бірге біздің мағлұматтар беріліп отырады. Соның арқасында науқастарға мүгедектік берілу сұрақтары олардың бәрі транспарентті, ашық түрде және де жеңілдетілген түрде жүргізіліп отырады. Маңызды жобаның игілігін тезірек сезіну үшін Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, облыс әкімдігі мен жобаны құрастырушылар үш жақты меморандумға қол қойды. Айта кетейік, аталған жүйе Қарағанды, Ақмола, Қостанай облыстарында да жүзеге асады. Назерке Тоғжан, Нұрлан Идиеров, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.